Сәлем барлықтарыңызға, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен дәл осындай білезік жасайтын боламыз. Жасау жолы өте оңай және күнделікті тауға арналған на каждый день. Қараңыздар. Бұл мен ыдыс жуа берсеңіздер де болады. Бұл моншаққа, яғни бисерге дым да болмайды, бояу да кетпейді. Қараңыздар. Өте әдемі. Бұның яғни тоқылуы цепочка сияқты, қараңыздар, қоратылған. Дәл осындай білезік жасайтын боламыз. Каналды бастамас бұрын менің арнама тіркеліп, қолдап кетіңіздер. Алда түрлі қызықты видеолар шығатын болады. Бізде оған керек мінекей сары түсті, яғни алтын түстес және көк түстес бисер керек болады, және қарапайым леска керек болады, және бізге беконс керек болады. Мен көк түсінен осындай қоңыр түстесін жасайтын боламын. Ендеше бастайық. Мен инемен жібімді мінекей алып алдым, яғни дайындап. Ендеше бисер, яғни инемізге екі сары түс бисер және екі көк түс бисер жинайтын боламыз. Мінекей инемізге сары түс және көк түсті жинадық. Оны төменге қарай түсіреміз. Мінекей төменге апарамыз және қайтадан сары түстен шығатын боламыз. Екі сары түстен, екі яғни сары бисерден өтетін боламыз және жібімізді тартамыз. Мінекей бізде осындай пайда болады. Енді екі көктен шығамыз. Мінекей. Және қайтып сарыға өтеміз. Ең бастысы жіпті тартып отыру керек. Мінекей. Енді бір сары, бір көк инемізге. Мінекей инемізге жинадық, бір сары, бір көкті жинадық. Және төменге түсеміз де көк бисерден өтеміз. Мінекей. Көк бисердің екеуінен бірден өтетін боламыз. Мінекей, екі көктен өтеміз. Және жібімізді тартамыз. Мінекей. Енді үш сарыдан бірдей өтетін боламыз инемізбен. Мінекей. Қысқашпен көмектесеміз, инеміз шықпай жатса. Өйткені бисерден біз екі-үш қайтару өткендіктен осылай болады. Мінекей. Енді әрі қарай қайтадан бір бисер, бір сары және бір көк жинаймыз. Мінекей, бір сары және бір көкті жинадым. Жаңағыдай қайтадан көкке өтеміз. Көктің екеуінен өтеміз енді. Және инемізді тартамыз. Бұл жерде енді екі сарыдан өтетін боламыз. Мінекей. Және жібімізді тартамыз. Мінекей, қайтадан инемізге бір сары, бір көк жинадық. Және қайтып көктен түсеміз. Енді біреуінен өтеміз. Мінекей. Және сарыдан екеуіне өтетін боламыз. Яғни екі сарыға өтеміз бисерге. Мінекей. Енді әрі қарай қайтадан бір сары. Мінекей, бір сары және бір көк қайтадан инеме жинадым. Міне, бір көкке өттік. Енді осы жерден бастап біз үш сары бисерден өтіп отыратын боламыз. Мінекей. Біреу, екеу және үшеу. Міне, үш сарыға өттік. Және инемізді тартамыз. Және бұл жерде жібімізді тарту керек болады. Сонда бұл бізде былай қайырлатын болады. Қатты тарту арқылы. Қайтадан бір сары, бір көк. Мінекей, бір сары, бір көк. Қайтадан көкке өтеміз. Тартамыз. Және үш сарыға өтеміз. Осылай тек үш сарыдан өтіп отыратын боламыз. Мінекей, үш сарыдан өтіп, және жібімізді тартамыз. Ең маңыздысы жіпті тартып отыру керек. Мінекей, бізде қайырылып бастап жатыр. Қайтадан бір көк, бір сары. Және мінекей көктен өтеміз. Және үш сарыдан өтеміз қайтып. Және жібімізді тартамыз. Мінекей. Бізде осындай болып қайырып шығу керек. Осылай қайырып шыққанға дейін жалғастыратын боламыз. Енді қараңыздар, мен осы жерге дейін тоқыдым. Бізде осы екі жері бір-бірімен кездесу керек, яғни бүйтіп ұстаған кезде екі түп-тіке болып тұру керек. Сарыны көрдіңіздер ме? Және мынау көгіміз бізде осындай ирек болып шығады. Мінекей. Енді осы жерде не істейміз? Осы жерде екі сары бисер аламыз. Мінекей. Екі сары бисер алдым. Және қоңыр беконс алатын боламын. Мінекей. Беконс алдым. Және екі көк алдым. Мінекей, екі көк алдым. Яғни бізде екі сары бисер, беконс, екі көк. Және бәрін төменге апарамыз. Мінекей. Және көктен өтеміз. Мінекей. Бисерімізді, яғни беконсымызды тіке ұстаймыз да, жібімізді тартамыз. Мінекей. Енді мінекей үш бисерден өтеміз сары түстен. Және жібімізді тартамыз. Мінекей. Бізде осындай рогатка сияқты осындай пайда болады. Енді әрі қарай екі сары, екі көк жинаймыз жібімізге. Мінекей, жібімізге екі сары, екі көкті жинадық. Мінекей, оны бәрін төменге түсіріп
міне көктен өтеміз. Яғни бір емес, екі көктен өтеміз. Мінекей. Және төменге тартамыз. Міне бізде осындай кружок пайда болады, мінекей дөңгеленшенген. Және осы жерден мінекей 4 сарыдан өтетін боламыз. Яғни 1, 2, 3, міне 4. 4 сарыдан өтеміз. 2, 3 және міне 4-шісі. Және жібімізді тартамыз. Міне тартқан кезде міне бізде сары беконусымыз, яғни бетіне шығып, арты осындай болып қалады, қараңыздар. Енді әрі қарай дәл бастапқыдай жалғастырамыз. Бір сары, бір көк. Мінекей, бір сары, бір көк жинадық. Бағанағыдай міне төменге түсіреміз. Және екі сарыдан өтеміз. Мінекей, міне екі сарыдан өтеміз. Және жібімізді қаттырақ тартамыз. Мінекей, бізде осындай болып пайда болады. Енді әрі қарай жалғастыра береміз. Екі, яғни бір сары және бір көк. Көкке өтеміз. Және осы жерде екі сарыға өтеміз. Және жібімізді тартамыз. Яғни бізде бастапқыдай кішкене осындай квадратик қылып алуымыз керек, мінекей. Қайтадан бір сары, бір көк. Бір сары, бір көк. Қайтадан. Енді осы жерден бастап қараңыздар, көкке өтеміз. Мінекей. Жібімізді тартамыз. Міне бізде осындай квадратик пайда болды. Енді осы жерден бастап міне үшеуіне өтеміз. Яғни енді қайтып үш сарыға өтеміз осылай. Мінекей. Ең бастысы міне жібімізді тартып отыру керек болады. Қайтадан бір сары, бір көк. Бір сары және көк. Бір сары, бір көк және көктен өтемін. Мінекей, жібімді тартамын және үш сарыға өтемін. Яғни бастапқыдай қайталана береді. Мінекей, инеміз шықпайды, қысқашының көмегімен тартамыз. Жібімізді қаттырақ тартамыз. Мінекей, бізде қайтып мінекей қайырылып басталып жатыр. Қайтадан бір сары, бір көк. Бір сары, бір көк. Қайтадан көкке өтеміз. Және үш сарыға өтеміз. Біреу, екеу, үшеу. Мінекей, үшеуіне өтеміз. Және жібімізді тартамыз. Мінекей. Осындай бетіне бетіп сарымыз айналып келгенше тоқитын боламыз. Мінекей, мен осы жерге дейін тоқыдым, қараңыздар, мына жермен міне бізде қайтып бірдей болып шықты, иә, міне төрт бұрышты міне. Яғни біздің қайырылғанымыз алдыға қарай қайырылды. Енді осы жерге қайтып біз беконус тоқитын боламыз. Қайтадан екі сары. Мінекей, қараңыздар, екі сары және беконус, осындай ашық көкшіл және бисер. Осының бәрін төменге түсіреміз. Және міне көк бисерге өтетін боламыз. Мінекей. Бізде мынаны дұрыстаймыз, беконусты тіке тұру керек. Мінекей. Енді осы жерден біз үш сарыға өтетін боламыз міне. Біреу, екеу, үшеу. Және инемізді тартамыз. Мінекей. Бізде рогатка сияқты пайда болады. Енді әрі қарай екі сары, екі көкті жинаймыз. Мінекей, екі сары, екі көкті жинадым. Және міне көк бисерге өтеміз. Және инемізді төменге тартамыз. Мінекей. Бізде осындай дөңгелекше пайда болады. Енді біз қайтып, мінекей, осы жерден дәл осылай үш сарыға өтеміз міне. Біреу, екеу және міне үшіншісі. Мінекей, үш бисерге өтеміз. Және жібімізді тартамыз. Ең маңыздысы жіпті тартып отыру керек. Мінекей, біздің көк бисеріміз қоңыр беконус сияқты алға шықты. Енді әрі қарай сары бисер және көк бисер жинайтын боламыз. Сары және көк. Мінекей. Енді мінекей көктен өтеміз. Мінекей. Және міне осылай екі сарыдан өтеміз. Мінекей. Және міне осылай екі сарыдан өтеміз. Мінекей. Екі сарыға кірдік және жібімізді тартамыз. Мінекей. Әрі қарай қайтып бір сары, бір көк жинаймыз. Мінекей, бір сары, бір көк жинаймыз және көктен өтеміз. Мінекей. Және қайтып екі сарыдан өтетін боламыз. Мінекей. Қайтадан жібімізді тартамыз. Мінекей. Қайтадан сары көк аламыз.
сары және көк. Көкке көк салдық. Және көкке өтеміз. Және осы жерден біз сарыға өтетін, яғни 3 сарыға өтетін боламыз. Яғни 3 сары емес, 2 сарыға өтеміз. Бізде дәл осылай өздеріңіздің қалаған размерлеріңізге қарай осылай қайталана береді. Мінекей бізде арты осындай болады. Дәл осылай өздеріңіздің қолдарыңыздың білегіне қарай жасап шығатын боласыздар. Мінекей. Басын және осылай аяқтайсыздар. Мінекей. Сіздерге видео түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.